Автор Тимофей Насонов. Санат жұмыспен қамту. Дереккөз Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің блог платформасы. Құрметті министр, мен 2013 жылдан бері бір мекемеде істеймін. Таяуда кадр бөлімінің қызметкері бас директор орнына жаңа тұлғаның келуіне және 2015 жылы қабылданған еңбек кодексіне байланысты еңбек шартын қайта жасасу керектігін айтты. Басшылықтың ауысуына және кодекске енген толықтыруларға байланысты жаңа еңбек шартына қол қоюым қажет пе? Құрметті Тимофей, Қазақстан Республикасы еңбек кодексінің 1-ші бап 39-шы тармақшасына сәйкес жұмыс беруші жұмысшымен еңбек қатынастарында болатын жеке немесе заңды тұлға. Сіздің жағдайыңызда еңбек шартын жасасатын құзыретті тұлғаның орнына заңды тұлға жұмыс беруші боп есептеледі. Демек, мекеменің директоры ауысатын кезде жұмысшымен жаңа еңбек шартын жасасу қажет емес. Сондай-ақ жаңа заңнама актісі шыққан жағдайда да еңбек шарты қайта жасалмайды. Еңбек шартына енетін толықтырулар мен түзетулер жазбаша нұсқада қосымша арқылы рәсімделеді. Еңбек шартын жасалу мерзімі ол екі түрлі болады: белгіленген және белгіленбеген. Белгіленген мерзім ол бір жылдан артық уақытқа жасалуы тиіс. Келесі топтардағы адамдарға еңбек шартын жасасуға тыйым салынады. Ол біріншіден медициналық қорытындысы бойынша тыйым салынған адамдармен, екіншіден 18-ге толмаған адамдарға ауыр және зиянды жұмысты орындатуға тыйым салынады. Және үшіншіден бұл шетел азаматтарын рұқсат алмаған кезде еңбек шартын жасалатуға тыйым салынады. Және келесі топ ол заңды күшіне енген сот үкімі бойынша белгілі бір қызметпен айналысуға тыйым салынған адамдармен.